шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp нөміріне көрермендердің бірі таяуда болған жол апатының видеосын жіберді. Қала тұрғынының хабарлауынша, 17 маусым күні кеш сағат 6:30 шамасында Дулати және Төреқұлов көшелерінің қиылысында 3-ші үлгідегі BMW және Hyundai көліктері соғысып қалған. Видео авторының айтуынша, бұл жол апатына Hyundai кроссоверінің жүргізушісі кінәлі. Ол қала орталығынан келе жатып, Төреқұлов көшесіне қарай бұрылмақ болыпты. Hyundai-ның жүргізушісі өзінің кінәсін мойындап, оқиға орнына жол-патрульдік полициясы қызметкерлерін шақырмай-ақ екі тарап келісті. Күндізі сағат 12-лер шамасында 90 көшесінің бойында еңбекші полиция бөлімінің қызметкерлері жүк газелін тоқтатады. Оның жүргізушісі жол жүру ережесін бұзған, дейді тәртіп сақшылары. Яғни, көліктің алдыңғы орындығында жүргізушімен қосқанда 3 адамның орнына 5 адам отырып келе жатыр. Құжаттарды көрсетуді сұранған полиция қызметкерлерінің нұсқауын жүргізуші орындаған жоқ. Кейінірек анық болғандай, газелдің жүргізушісі автокөлікті жүргізуші куәлігінсіз басқарған. Осыған орай автокөлік ақылы айып тұрағына қойылып, жүргізушінің үстінен әкімшілік хаттама толтырылды. Ал түнгі сағат 11:30 шамасында Темірлан тасжолының бойына Сыпырған ата көшесіне жақын жерде екі жеңіл көлік соғысып қалды. Куәгерлердің айтуынша, ВАЗ көлігінің жүргізушісі Темірлан тасжолының бойымен әуежайға қарай бағыт алып бара жатып, жолдан бұрылмақ болған. Осы кезде оған қарсы келе жатқан Lexus келіп, Жигулиді соғады. Автокөліктерге едәуір материалдық шығын келді. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазір қай жүргізушінің жол жүру тәртібін бұзғанын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Арада бір сағаттай уақыт өткенде кезекті жол апаты Тәуке хан даңғылының бойында тіркелді. Мұнда Daewoo Nexia және Opel көліктері соғысып қалған. Бұл мұнақтан поворот жаққа шығып қалды, поворот жақтан басқа шықты. Қазаққа шықты ол болды. Мұна жоқ. Я мұна мұна жоқтан шықты. Екі көлікке де едәуір материалдық шығын келді. Абырой болғанда машинада отырған адамдар зардап шеккен жоқ. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының себеп салдарын тексеріп жатыр.